Мінекей, менің қолым тоңды, әбден тоңды қазір. Өзім де тоң, қатты тоңып бастадым. Қолым енді үсіп жатқан шығар. Сіздер мені ютубтан көріп жатырған адамдар, бәрі жерге тараттыңыздаршы. Мінекей, күліп кетіп тұр мына шовинистканың біреуі, мінекей, осылай күліп кетіп тұр. Әкімдік бір біріне сілтеп, әкімдік полицияны шақырады, полиция әкімдікті шақырады, мен әлі тұрмын. Бүкіл шулатыңдаршы, бүкіл республиканы енді, президент аппаратын, премьер министрді енді кім тягать ете алады? Құдай үшін, қойыңдаршы барлық жерге. Мен өлетін болдым мында. Көрдіңіздер, әкімдік келді де, біреуін ғана қазақшаны қыстырып кетті, а қалған барлығы орысшасы тұр. И то әкімдік екі тілде қыстырып кетті. Оңбағандар, олар орысша тұрғанына қаншама уақыт, соншама уақыт қазақшаны қыстырса ғой. Жоқ, олар тек қана екі тілде қыстырып кетті. Жарайды, мейлі, бірақ та мінекей, шулаңдаршы, мен қолым қатты тоңды аяздан.